Hello my friends, welcome to Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and I have Dimash guidance suggestion video, my friends. Today we are gonna watch the ultimate Dimash guide. This is part one and it includes purpose, talent and hard work. We are gonna watch this video from Lila C and she wrote here. I'm sorry, but I want to read it. Please consider sharing this, especially with reactors who are musicians and or vocal coaches. I'm sorry for disappointing you, but I am not a musician or vocal coach. I am just a guy next door who likes to listen to music. But okay, I hope it is not bother you to react this video. Okay, let's start. Okay, let's start. Есімді шығалы сахнада жүрдім. 2 жасында ең алғашқы рет сахнаға шығып көрдім. How old is he? Is it 5 or something? Okay. He's looking very young. Сол кезден бастап халықтың қошеметіне әр қашанда құштар болып жүретін адам екенін сол кезде ақ көрінген болар деп ойлаймын. Сахнаға шыққаннан кейін халық қошемет көрсетіп бастайды. Мен аяққа әрғаты сахнаның сыртына өтіп кетуді ұмытып кетемін. Okay. Тұрып аламын да халыққа қараймын да ойнай бастаймын аудиторияны. Халық күліп жатады. Мен оларға тілімді көрсетемін. Олар шапалақтап жатады. Мен оларға дейтін бөлеймін да, ол көрермендерді. Олар дейтін мысқылдап күліп жатады енді 2 жаста. 2 years old. Really? This is crazy. 2 years old. Бір баланың оқыс қылығы болмағанмен енді бір еркелеген сияқты болып көрінгенмен бір ыңғайсыз қимылдар жасаймын. Бүйтіп ойнаймын ана кісілермен ше. So his first experience was when he was 2 years old. Wow. This is really early. Күліп жатыр. Мен одан сайын еркелеп ана жерде. Ешкім мен сахнаны алып кете алмай жатыр. Бірақ та бала кезден бері ағатай мен Седапа концертте өнер көрсетіп болғаннан кейін барлық өнерпаздармен бірге сахнаға шығып халыққа соңғы мәрте бас июге шығады ғой. Okay. Концерттің аяқталғанына байланысты. Сол кезде залда отырған мен ешкімнен сұрамаймын, болмайды дегенді де түсінбеймін. Мен сияқты ортасына тұрып алып алкоголь жасады дейді. Мен шыққанда көрермендер енді түсінбей қалады ғой, күтіханда бір бала жүгіріп шығып еліп жатқан кезде шығып алып ерген кезде халық шапақтап о деп жатқан кезде одан сайын риза болып кетпеші мә елуден шығып қайта. Okay, that was funny. The dreams of a child. В детстве, когда мы рисовали картинки, в возрасте 2 лет или 3, я... Oh my god, this room is looking so beautiful, by the way. What a classy room is this. Wow. So beautiful. Okay, the atmosphere looking so beautiful. Нарисовал студию, компьютер, звуковые усилители, колонки, эквалайзер, преамп. Wow. Микрофоны. Wow. И сцену рисовал в то время, когда другие мальчишки рисовали только машины. Я тогда отправил в космос свои мечты, свои планы, и сейчас они постепенно сбываются. Я почему-то всегда хотел петь на большой сцене, не думал о возможной другой карьере. Почему-то мне всегда казалось, что я стану певцом, артистом. Вот. Как видите, до сих пор иду к этому. В то время Димашу 10 лет было. Тогда он говорил мне всегда, что я буду выступать. Erlan Bekçurin, arranger and sound producer. Окей, окей. На мировой сцене. Ну, я тогда про себя думаю, такой, ну, мальчик, ты давай там мечтай в нормальных вещах. Сингер же басархала. Сингер. Of course. Көп деген тыңдармандар таптым. Of course. Ойлағанымда да көп тыңдармандар таптым. SOS. Мен осыған жету үшін, осындай көрермендердің ықыласына бөлену үшін
Бала кезден бери эмгектендим, осылай болот деп үмүттөнүп жүрдүм. Okay, Ed, I want to give you a little information, my friends. I was working in an airport in Istanbul when I was not started to working as a YouTuber. In those days, I don't even thinking about being a YouTuber, being a reaction video. And all of those days, I was always so Dimash SOS. There are lots of video suggestions from YouTube, but I've not listened them. I'm not interested with them. But after I started to reaction, Dimash SOS was one of my first reactions, and it was crazy. That moment was crazy, and I thought that why didn't I listen this beautiful performance before? But at the same time, I felt that I'm glad that I didn't watch this before, because you know, watching the first time is always special for me with you. Okay. Көбүсөт жатат го. 1% талант, 99% эмгек деп. Эмгек аркылуу адам жетилет, эмгек аркылуу адам өсөт, бирок дегенмен алды менен табигат жана да сол Алланын берген өнөрүн, аманат этип берген өнөрүн биз міндетті түрде күнделікті немесе күнара дайындалып жетілдіру керекпіз. Ол дейтін үлкен бір спорт секілді. Okay. Арманга жетүүдүн эч кандай купясы жок. Арманга жетүүдүн эң жалгыз гана жолу, бир гана жолу бар. Мисалы, Рэй Брэдбэридин бир тамаша сөзү бар. 17 жаста адам мен бәрін білем десе, ол жарасат дейт. Okay, that's so cute. When you are 17, you know everything. 27 жасқа келген адам мен бәрін білем десе, ол 17 жаста дейт. Сол себептен алдағы уақытта тағы бір 10 жылдықтан кейін мен дәл бүгінгідей Димаш болмау керекпін. Мен жыл сайын өзімнің біліктілігімді жетілдіру мақсатында көп еңбектену керекпін. In favor of vocal training. Okay. Дайындыққа келген кезде тайквандо, я болмаса сен айналысқан жүзу спорты саған көмектескен шығар, мына өкпеңді дамытуға. Really? Wow. Okay, I've never thought about it. Swimming, yes, improving your lungs, right? Okay, this is sense. Yes. Бүгінде дауыс қоюға керекті сол тәсілдерді қолдануға. Әрине. Of course. Жас өспірім кезімде 3-4 жылдай қателеспесем тайквондомен айналыстым. Is this Dimash? Come on. What a cool kick was that? Өспірім кезімде 3-4 жылдай қателеспесем тайквондомен айналыстым. Тайквондо. Қызыл поясқа дейін жете-жетпесе. Және де бір қателеспесем 5 жыл қатарынан ба? 5 years. Мен жүзумен айналыстым. Жүзуді өте қатты жақсы көретінмін мен. Мен әлемге дейін қай елде болмайын, қай қалада болмайын. Өзім қоныстанған қонақ үйдің ішіндегі бассейнге барып, өзімді шынықтырып тұруға тырысамын. About vocal training. I'm so curious. This is my most curious about it. Vocal training. What he is doing. Okay. What he is doing for these crazy performances? Even 1 week. Wow. Okay. 1 week. Really? That's crazy. Қалып деген ұғым бар, жалпы қалыптан шығып кетеді. Дауыс қалыптан шыққан кезде оны қайтадан қалыпқа келтіріп біраз еңбекті, қажырлы еңбекті талап ететін болады. Сол себептен мүмкіндігінше жұмыс жасай берген дұрыс. Вау, окей. Күнде күнделікті ұйқыдан тұрғаннан кейін бір жарты сағат жаттығулар жасап, көңіл үшін қалаған әнді айтқан бір бөлек, ал өзіңнің техникалық мүмкіндіктеріңді дамыту барысында жаттығулар жасау ол бір бөлек нәрсе. Сондықтан әрбір жұмыс, тіпті біздікіндей ләззат алатындай ән айту сияқты жұмыс болғанның өзінде де қажырлы еңбекті
кайратты талап этет сол сөптөн. Жумуштун оңой жок негизинде. Yeah, and he's saying that this is not easy work. This is important, right? Working hard. It is maybe sounding us for us a fun thing to do, but no, it's actually working. Working is not fun. Okay, it requires effort. Okay, that's interesting. And it's something like a muscle memory, right? You have to work those muscles. And in according to muscles, now it is vocal cords. You have to continue to work those vocal cords, okay? Okay. Everyday training. Sen kunne kancha saat jumsaysın dayındaluğa? 3. 3 hours. Mugalim retinde Kıtay'da mugalim bar. Sol kisi men дайындалып тұрам, бірақ кейде уақыт болмай жатқан кезде клавишті алып аламын да өзім күйсандықта ойнап отырып өзімді баптауға тырысам. Каждый день занимаетесь? Да, каждый день. Every day. 3 hours. Ну, если так посчитать, день я, наверное, пою больше 3-4 часа. Только когда надо или когда душа просит? Когда душа просит. But it is important to not to overwork, right? Because it can be dangerous if you work too hard. Is it? I don't know. Maybe his vocal cords are already very strong, so maybe this is not possible to overwork for those vocal cords. Maybe his vocal cords are like steel right now, but okay. Кішкентай кезінен өзі ерінбей ізденіп дайындала беретін. Даусын біресе былай құбылтады, біресе ана жаттығуды жасайды. Соған қарағанда жаттығудың нәтижесінде өседі негізі диапазон деген. Не дегенде де табиғат. Әрине мына сисковый регистр деген болады. Барлық әншілер бірдей қолдана алмайды. Бұл осы методиканда өзі ізденіп жүріп үйреніп алыпты. Сонсын қосқанда әрине 5 октаваға жетіп қалады дейді. And she's talking about this is very normal thing. This is impossible thing. Come on, Lady Svetlana. This is not normal. This is extraordinary. Okay. What's the ideal age to start vocal training? Неше жастан бастаған дұрыс екен. Енді дөп басып айту қиынырақ. Өйткені негізінде музыкамен не ғұрлым ерте айналысса, сол ғұрлым оның бейімділігі музыкаға деген арта түседі. Бірақ дегенмен мен өз басым 4-5 жас шамасында сол музыка мектептен алып, содан бері әлі оқып келе жатырмын. Ал негізінде жалпы мына балаларға сол 15 жас шамасынан бастап вокалмен көбірек айналысуға кеңес берер едім. Оған дейін әрине айналысу керек, бірақ дегенмен сол 15 жастан кейін қайтадан дауысты бір мәрте қою керек болады. Өйткені сол жас шамасында дауыс баланың дауысынан ересектің дауысына жетіліп ауысып аяқталып қалған кезі сол 15 жас шамасы. Сол себептен сол кезде қайтадан дауысты қою керек болады. Жалпы енді вокалмен сол бала кезден мына шығармашылықты әбден тоқтатқанша дейін айналысу керек. Неге десеңіздер, вокал бір ақ рет дауысты қойып алып, одан кейін сол мұғаліммен айналыспай кететіндей мамандық емес. Өмірдің соңына дейін, әншілік мансаптың соңына дейін айналысып тұру керек мұғаліммен. Немесе адам өзі жаттығу керек. Егер де құлағы жақсы еститін болса кемшіліктерді. How do you deal with criticism and doubts about you? Қазіргі 20 жасар кезімде айтылмағанда қашан айтылады? Жасым не бар 22-де. I have to read that again. Okay. Just
Let's rewind a little. Okay. Өөдө керемет харай. Helpful. Okay. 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 That's cool. 20 жасар кезинде айтылмаганда кашын айтылат. Okay. Жасым не бар 22-де. Okay. That's cool. Perfectionist and self-critical. Аз да болсо бир купия айтайын. Түрүлген видеолардан өзүн ар карай өзүнүн қателіктерін деп әр концерт сайын, әр орындау сайын. Окей. Және концерт біткеннен кейін маған WhatsApp-қа сообщение жазады. Бойынша айтқанда, қалай болды? Мен жақсы айттым ба мына жерде, былай болды ма? So it means that Dimash trusts this man. Okay. This man must be very important for Dimash. Деген сияқты сұрақтар қойылып жатады. Бес салт жас шамасынан бастап балаларға қарағанда басқа балалар күннің екінші жартысында мектепке барып келеді. Ал менде бала кезден бастап күннің бірінші жартысында музыкалық мектепке барам. Мен қазір жүрегімді ашсаңыз да музыка. If you cut and open my heart, you will see music. Wow. Of course. And it was very beautiful compilation, Lilasi. Thank you for this beautiful video. Okay, so this is the end of the part one. Maybe we can continue to watch them together, my friends, if you like to. And let's give a like to Lilasi. This is a beautiful compilation. Thank you, my friends, for the suggestion. I had no idea before, and you let me know about this guide. Thank you, and thank you for watching it with me. Have a nice day, take care of yourself, and let's meet you in the next videos. Bye-bye.